Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Интернет беттерінде Теміртау қаласы мектебінің 4-ші сынып оқушыларының бірін-бірі соққылаған бейне кадрлары пайда болды. Қазақстан діни басқармасының шешімімен биыл дін мен дәстүр жылы деп белгіленген. Қарағандылық Шахтер өз алаңында алматылық Қайратты қабылдап, кездесу 0-0 есебімен тең аяқталды. Теміртаудағы төбелес интернет бетінде аталған қаладағы нөмірі 9-ші мектептің 4-ші сынып оқушыларының бірін-бірі соққылаған бейне кадрлары пайда болды. Сынып ішінде болған оқиғаны ұялы телефон таспасына түсіріп алған оқушы оны лезде әлеуметтік желіге салып жіберген. Оқиғаның соңы немен аяқталды? Тілшіміз осы мақсатта Теміртау қаласына болып қайтты. Төртінші сынып оқушыларының арасындағы мына төбелес 27-ші қыркүйек күні болған. Өзгелерден сабаққа ерте келген бұл үшеу сол күні кезекшілік атқарыпты. Өзара кикілжіңді әдейі ұйымдастырған сыныптастар оны бейне камераға түсіруді бастайды. Теледидардан көргенін сомдамақ болған балалар тіпті пышақты қару ретінде қолданған. Ол енді жаңағы саз балшықпен ойнаған қолданатын пышақ, ешқандай балаға жарақат сала алмайды ол пышақ, өткір емес, яғни еңбек сабағында қолданатын пышағы. Екі баланың қақтығысына куә болған Алмас Анықбеков төбелесті бейне камераға түсірген алғашқы оқушылардың бірі. Ұялы телефонындағы жазбаны өзге сыныптасына қосалқы құрал арқылы лақтырған. Сынып жетекшісіне көрсетем деген жазбаның санаулы минуттарда ғаламтор беттеріне тарап кетеді деп Алмастың анасы да ойламаған. Понедельник күні мұғаліміз Алматыдан келеді, мен соны осыны бала апайға көрсетем. Осында балалар іштіп алысты, мүмкін мұғалима көрсеткен соң балалар тәртіпті болатын шығар деп сондай оймен бала түсірген. Ол әр жағында ештеңе болмаған ол ойында. Алдаудың ортасында қалған мектеп басшылығы бейнетаспаны ғаламторға орналастырған оқушыға жаза қолданамыз деп отыр. Бірақ бар кінәні интернетке артқан ұстаздар оның мектеп қабырғасында күнделікті өтетін тәрбиелік істерден аспайтынын айтады. Балалар да жай ойнап интернеттен көргенімізді жасадық. Енді балалар кішкентай, қазіргі заманның мынау техниканың дамыған заманы ғой. Біз әрине мектепте ол жұмыстар жүргіземіз. Оқиғаның ізі суымай жатып, бұл мектепте құқықтық дәрістер оқылып, тексеру амалдары басталды. Қазір бейне жазбаның ғаламтор беттеріне 4-ші сынып оқушысының не үшін лақтырғаны анықталуда. Ал ойыннан от шықпасын деген ұстаздар балалардың ата-аналарын күнде шақыртып, сөйлесу жұмыстарын күшейтеміз дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Шалқар Алтынбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрбан айт мерекесінде шаһарымыздың тұрғындары қалалық мешітте жиналды. Таң намазына жиналған мұсылман қауымда шек болмады. Күн шығар шықпастан мешіт іші жамағатқа толып, жайылған кілем үстіне тізе бүге бастады. Алла үйіндегі таң намазына қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те қатысып, көпшілікпен бірге төбелес болып қайтты. Құрбан айт мерекесі басталар күні орталық мешітке қарай ағылған жұртшылықта есеп болмады. Таза киініп жүздеріне нұр ойнаған ақсақалды қариялардан бастап жеткіншек балаларға дейін ықыластана сәлемдесіп оң тілектерін тілеп жатты. Құрбан айт мерекесімен қала жұртшылығын құттықтауға келген қала әкімі Нұрлан Әубәкіров көпшілікке ізгі тілегін айтты. Ол еліміздегі қол жетіп отырған игіліктер, экономикамызда қалыпты ілгерілеулер ең алдымен ынтымақтастық пен түсіністік нәтижесінде орын алғандығына назар аударды. Алға қойған мақсаттарымыз орындалып, халқымыздың ауыз бірлігі байып, еліміздің атағы асқақтай берсін. Алла тағала разылығы үшін жасағанымызға ниеттерімізбен шалған құрбандықтарымыз қабыл болсын. Шаһарымыздың басшысының құттықтау лебізінен соң қалалық мешіттің бас имамы Орманбет Құнанбаев құрбан айтқа қатысты уағызын оқыды. Ол хадис шарифтегі құрбан айт күнін мереке ретінде атап өтуге маған бұйрық келді. Бұл күнді Аллах тұтас үмбет үшін мереке қылды деген сөздерді алға сала отырып, құрбан шалыңдар, өйткен ол Ибрахим бабаларының сүннеті деген сөздердің мағынасын көпшілікке түсініктілмен ұғындырып берді. Бұл құрбан айттың маңыздылығы сол, негізінде мынау қоғам болғаннан кейін жағдай жоқ, сондай қоғамның ортасында сондай адамдар болады, отбасы сондайлар болады. Сол кісілерге осындай еттер таратылады, ол жылдағы біздің дәстүрлі істеп атқан істеріміз. Сол құрбан күні сол еттен өз бала шағасымен отырып жеп, сол әлеуметтік жағдайлары бір күн болса да көтеріліп қалған кезде ол әрбір сондай қиыншылықта отырған адамдарға қуаныш сыйлайды.
Атаулы намаздан кейін бас имам Орманбет Құнанбаев құрбан айт құтпасын оқыды. Мешіттің жанынан мал сататын және соятын орындар алдын ала дайындалған. Осындағы басшылық мұны ниет еткен мұсылмандардың құрбандық шалуына ыңғайлы болу үшін жасалғандығын айтады. Мешіт жанында құрбандық шалынып сойылған мал еті түгелдей қарттар мен мүгедектер үйіне берілетіндігі айтылды. Тіпті мал сатушылардың бұл күні мал бағасын шектен асырмауында бір жақ еткен көрінеді. Мұсылмандарда өзі екі үлкен мейрам бар, соның ең үлкен бірінші мейрамы осы құрбан айт. Осы құрбан айттарыңыз бәрбір отбасыларыңызға амандық берсін. Елімізге тыныштық, халқымызға бірлік, береке, имандылық берсін. Е Алла Тағала, осы жасап атқан құлшылық ғибадаттарымыз, осы Алла Тағаланың жер бетіндегі үйлерінде келіп құлшылық жасап, шалып атқан құрбандықтарыңыздың барлықтарыңыздың қабыл болсын. Жиналған мұсылман қауым таң намазынан соң айттан айтқа жеткізсін деген ниетпен тарқасып жатты. Бұл күні табиғатта жайма шуақтық танытып, мейірін төгіп тұрды. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған, телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Құрбан айт мейрамында ертеңгілік халық облыстық орталық мешітке лық тола жиналды. Мұсылмандардың қастерлі мерекесінде жамағатпен бірге облыс әкімшілігінің қызметкерлері де намазға тұрды. Қасиетті күнде Алла Тағалаға ғибадат жасаған жұрт жеріміздің тыныштығы мен еліміздің өркендеуіне тілек тіледі. Құрбан айт мерекесіндегі айт намазын интересе тұрып шамамен 6000-нан аса адам оқыды. Жамағаттың соңы сыртқа шығып жатқанмен мұсылмандар мейрамды қуанышты кейіпте қарсы алды. Жаратушыдан баршамызға жақсылық нәсіп етуін сұраған жұртқа облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев те ізгі ниетін білдірді. Жаратушы иеміз сүйікті отанымыздың мерейін тікем етіп, халқымыздың ауыз бірлігін арттыра берсін. Қасиетті құрбан айт халық болсын, ардақтағай. Айт намазына Қарағандыдағы жергілікті халықпен қоса өзге ұлт өкілдері де қатысты. Индиядан білім алуға келген Израиль Эмат медицина университетінде оқиды. Жайдарманға да қатысады. Ислам дінінің шарттарын студент әріптестермен бірге жүріп үйренген. Я из Казахстана, сегодня Құрбан айт. Иншалла, казахский бет Құрбан айт құтты болсын. Құрбан айт бәрімізге құтты болсын. Мен Құран оқып, намаз үйрендім. Өзім Делиден келдім. Біздің елде осындай шаралар ұйымдастырылуда. Қазір медицина университетінің екінші курсында оқимын. Имамдардың айтуынша құрбан деген сөз Аллаға жақындау деген мағынаны білдіреді. Ибрахим пайғамбардан басталған дәстүрді бүгінде барша мұсылман қауымы орындауда. Арай кезет ет комбинатында мал союға арнайы орын жасақталған. Сол жерден мұқтаж жандарға жетім балалар мен қарттар үйіне сойылған мал еті таратылып беріледі. Жалпы исламда құлшылық үш түрлі болады. Енді тілмен денемен дегеніміз өздеріңізге белгілі намаз оқу, таза дүниемен жасалатын құлшылық ол зекет беру,
ал енді тілмен, денемен, дүниемен жасалатын құлшылық осы міне қазір құрбан айт кезіндегі сол қасиетті орындағы Меккедегі қажылықты айтуға болады. Сондай-ақ мынау мешіттерден айт намазын оқып, айт намазынан құрбан шалуды осы құлшылыққа жатқызуға болады. Құрбан айт негізінен 3 күн мерекеленеді. Осы 3 күннің ішінде құрбан шалынады. Жасалған ғибадатты Алла Тағала қабыл етіп, құрбан айт баршамызға құтты болсын. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, 1-ші Қараған телеарнасы. Қазақстан діни басқармасының шешімімен биыл дін мен дәстүр жылы деп белгіленген. Ұлттық дәстүрді насихаттау мақсатында Құрбан айт мейрамының қарсаңында республика көлемінде барлық мешіттерде ұлттық спорттық ойындар ұйымдастырылды. Қарағанды облыстық орталық мешітінде де аталмыш шара жалғасын тапты. Естеріңізде болса, ораза айт мерекесінде тап осындай іс-шара болып өткен. Бұл жолы да асық ату, қазақша күрес, найза лақтыру, кіртасын көтеру, арқан тарту мен садақ ату сияқты жарыстар қамтылып, оларға мыңдаған адам қатысты. Әр спорт түрінің жеңімпаздарына бас бәйгеге 50 мың теңгеден тігілген. Бұл қаражатты Нұрлы білім қоғамдық бірлестігі өз мойындарына алыпты. Ұлтаралық бір татулыққа, бір араларымыздың, бір-біріміздің арамызды жақындастыруға бір жақсы үлкен бір себебін тигізетін бір жақсы іс-шаралар. Кезінде ел билеген, кезінде осы Қазақстанға танымал ақсақалдарымыз Қарағандыда жетерлік, сол кісілердің бүгін келіп батасын алып, сол кісілерге мені шақырып, сыйлық үлестіріп, ол кісілердің ақ батасын алдық. Бас имамның айтуынша, шараның негізгі мақсаты ұлттық дәстүрімізді ұлықтау, әрі ұлтаралық татулыққа үндеу болып табылады. Себебі сайыстарға команда құрап, шешен, тәжік, өзбек халықтарының өкілдері де атсалысты. Ал найза лақтыру бүгінде ұмытыла бастаған спорттық өнер болса да, қазақ халқына жат емес. Бұл спортқа да жастар көптеп қатысуда. Сондай жастың бірі Жангелді Ғаббас та найза лақтыру арқылы салт-дәстүрдің жаңғыруына үлес қосқым келеді дейді. Қазіргі ұлттық ойындарды қолға алып жатқан жағдай бар. Әрине, игі істер қайталанып жатса, айтады ғой, нұр үстіне нұр деген сол болар еді. Менімше осылай жиі-жиі қайталанып тұрғаны жастарға да мынау ұлттық біздің санамызды оятуға да осындай әсерін тигізеді деген ойдамын. Мереке аясында ақсақалдар көпшілікті имандылыққа шақырса, жастар қызықты сайыстардың көркін қыздырды. Мешіт имамдарының пікірінше, дәстүрлі шара алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, 1-ші Қараған телеарнасы. Елбасы өз жолдауында мемлекет алдына қадау-қадау тапсырмалар мен межел міндеттер қойды. Оны іске асыру үшін барлық мекемелер қызу жұмысқа кіріскен. Болашақ ұрпаққа жолдауда түсіндіру керек, бірақ оны бірінші салалық мамандар өздері түсініп алуы тиіс. Сондықтан да нұротандықтар халыққа қызмет көрсету орталық қызметкерлерімен бірлесіп негізгі басымдықтарын талқылады. Қазақстан әлемдегі өркениетті 50 елдің қатарына кіруді көздеп отыр. Ол үшін жұрт жұдырықтай жұмылып, бір арнада жұмыс істеу керек. Ел ертең үшін еңбек етсең, мемлекет өзі қолдайды деп елбасы мәңгілік ел жолдауында саралап берген болатын. Оны халыққа түсіндіру әлі де болса өз жалғасын табуда. Елбасы еліміздің даңғыл даму жолын саралап берді. Оны іске асыру біздің қолымызда. Ерінбей тер төксек, дамыған 30 елдің қатарына кіру алыс емес. Кездесу барысында биылғы жолдаудың маңызы мен мәні егжей тегжейлі талқыланды. Онда айтылған мақсат міндеттер айтылып, болашаққа бағыт бағдар беретіні жан-жақты сараланды. Сонымен қатар өңірдегі мүгедектердің жұмыспен қамтылуы мен олардың қоғаммен бірлесіп еңбек етілуі сөз болды. Біз әр сәрсенбіде мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қабылдаймыз. Бүгінде жыл басынан бері 24 адамды жұмыспен қамтыдық. Бір мақсат, бір мүдде, бір мемлекет атты қызу талқыланған жолдаудан соң көпшілік келешектен кемел күн мен көшелі керуенді жалғайтын ұрпақтан үміт күтеміз деп тарасты. Гүлназия Мирханқызы, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Осыдан 2 жыл бұрын Бельгия елінің Льеж қаласымен бәсекеге түскен елорда Астананың жеңіске жетіп, Экспо 2017 көрмесін жеңіп алғаны ел есінде. Бүгінде мерекелік іс-шараға қызу дайындық жүріп жатқаны анық. Осы мақсатпен Нұр Отан ғимаратында жиналған отырыста жастарға жүктелетін жұмыстар жайлы насихат өтті. Облысымыздың түкпірінен келген аймақтық форумға жастар белсене қатысып, көрмеге қатысу тәртібімен ақпарат алысты.
2017-де қазақ елінің төрінен жасыл қала орын алады. Күн энергиясына қуат алатын бұл кешеннің әлемде теңдесі жоқ. Жоспарланып отырған Экспо 2017 алып көрмесі сол жылдың шілдесі мен 42 айлары аралығына дейін созылмақ. Ал Экспоға қатысам дейтін жастарға арнайы талапта қойылып отыр, яғни үш тілді білу. Әдеттегіде қазақ, орыс және ағылшын тілдері. Облыстық жастар басқармасында өткен семинарда осы мақсатта ұйымдастырылған, яғни өтетін үш шара жайлы жастармен бөлісу, олар ақпарат беру. Халықаралық Экспо көрмесінің жастарға келетін пайдасы зор дейді ұйымдастырушылар. Бүгінде жастар арасында Экспо көрмесінің маңыздылығы кеңінен насихатталып, жан-жақты беріліп жатыр. Соның бірі бүгінгі жиын дейді олар. Осындай жиындардың санын артырсақ, екі жылдан кейін өткізетін көрменің деңгейі де жоғары болады дегенді алға тартты. 2017 жылға жоспарланған экспоның өту шаралары мен жастарды насихаттау, оларға ауқымды мағлұмат беру. Сонымен қатар жалпы бұл көрменің не үшін қажет екендігін түсіндіру. Жастардың көбі қолдап, тек тағы бір міндеттердің бірі қатысушы үш тілді меңгеру керек. Сондықтан қазірден бастап үйренуге мүмкіндіктеріміз бар. Ал жастар жағы ақпарат алып, еліміздің көркеюі үшін жасалынып жатқан көрмеге өз тарапымыздан көмегімізді аянбаймыз және әрқашан дайынбыз деген жастардың құлшынысы қазірден бастап білініп тұр. Бүгінгі біздің Қарағанды қаласында өткізген форумнан үлкен біз мағлұмат алдық деп айтамыз. Және де осы алда осы Қарағандының қаласының жастары, яғни айтып отырған волонтерлар келесі жылдан бастап осы неге форумға ұйымдастырылады деп осы Қарағанды жастарының атынан өзім жастар бастамашылық орталығында жұмыс істеймін. Сондықтан осы тек қана біз көмек көрсетуге дайынбыз деп айта аламын. Экспо 2017 көрмесін абыроймен ойдағыдай өткізуге бағытталған дайындық және насихаттар жұмысы әлі де жалғасын таппақ. Жоспарланған жұмыстардың көбісі келесі жылы қарастырылып, жүзеге асатын болады. Аймас Ағатай, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Аматаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кезек спорт жаңалықтарында. Футболдан ел біріншілігінің 28-ші турында қарағандылық Шахтер өз алаңында алматылық Қайратты қабылдап, кездесу 0-0 есебімен тең аяқталды. Қазіргі уақытта Виктор Кумыковтың шәкірттері 21 ұпаймен турнир кестесінде 6-шы орында келеді. Алматылық Қайраттан ел кубогының жартылай финалында қос кездесу қорытынсы ойынша 4-0 есебімен ұтылған кешілер командасы өз алаңында женіске жету үшін тайлы тұяғымен шауылға кірісті. Ойын алдындағы дайындық барысында жарақат алған Шахтердің сұрмергені Михрет Тапшагиштің орнына жас шауылшы Тоқтар Жаңғылышбай шықты. Шахтерлықтар ойының бірінші минутынан бастап шабуылға кірісті. Кездесудің небәрі 5-ші минутында Семшевичтің гол соғатын мүмкіндігі болған. Бірақ кеншілер ұжымының қорғаушысы Қайраттың қақпашысы Дмитрий Хомичтан айласын асыра алмады. Сонымен қатар Финончика, Қонысбаев, Жаңғышбайлар өз мүмкіндіктерін пайдалана алмай жатты. Жаңғылышбайдың неге гол соқпайтынын білмедім. Оның негізгі міндеті гол соғу ғой. Мүмкін шеберлігі ойын практикасы жетіспейтін шығар. Ал Семчевичтің міндеті гол соғу емес, команданы қорғау. Оған ешқандай өкпем жоқ. Ал қайраттықтар болса қарымта шауылдарға иек артып, команда мықтысы Бауыржан Исламханның арқасында Мокин қақпасына бірнеше қауіпті сәттерді төндірді. Қос команда бұл кездесуде қанжығаларына бір ұпайдан байлады. Қайрат турнирлік кестенің көшін бастаса, шахтерлықтар 6-шы орында келеді. Енді қарағандылық команда келесі ойынын сырт алаңда 18-ші қазан күні Ақтөбеге қарсы өткізеді. Талғат Қалиұлы Олжасқа басып, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа тағы да ерледі. Сырт алаңда Южный Урал командасымен ойнаған жерлестеріміз қарсыластарын 7-2 есебімен жерге қаратып, 3 ұпайды қанжығаларына байлады.
Осыған дейін қосыжым төрт рет кездесіп, барлық ойындарда южный оралдықтардың асық алшысынан түскен болатын. Қарымта қайтаруға келген Алексей Фетисовтің шәкірттері Орск қаласы командасының қақпасына 7 шайбаны тоғытты. Алаң иелері болса Малюшкин, Хасан Шиндардың дәл соққыларымен ғана жауап бере алды. Бұл кездесуде сарыарқалықтар сапынан Белюхин, Ламака, Антоновскийлер ерекше ойындарымен көзге түсіп, командасына жеңіс сыйлады. Енді жерлестеріміз 7 қазан күні өз мұзайында Шелмет хоккей клубын қабылдайды. Бүгінге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Құрбан айт мерекесі құтты болсын, ағайын. We'll be right back.